Менің есімім Таңнұры. Жасым 7-де. Ал бұл менің сиқырлы бөлмем. Әр түн сайын бұл бөлмедегі ойыншықтардың бәріне жан бітеді. Ал менің ең сүйікті қуыршағым ол Ерке. Ол өте мейірімді. Оның қолынан бәрі келеді. Ал әлемдегі ең ақылды, әрі көп ертегі білетін мысық ол мамық. Бірақ оны бәріміз мәке дейміз. Мамық бізге үнемі қызық ертегі айтып береді. Бірақ оның жасайтын сиқыры одан да қызық. Сиқырлы бөлменің еркесі Әбіл. Ол ойнағанды жақсы көреді. Өзі сондай жақсы динозавр. Мен достарымды және сиқырлы бөлмені жақсы көрем. Біз сиқырлы бөлменің құпиясымен бөлісуге дайынбыз. Ал сен дайынсың ба? Таңнұры, мен саған көмектесуге келе жатырмын. Келе жатырмын. Қорқма, Таңнұры. Мен өзге қаламшардан келген қаһарманмын. Әбу, ертек алдамашы. Әбу, құйма. Құйма. Неге құйма? Бұл солып қалады гүл. Мен саған көмектесуге келдім ғой, Таңнұры. Мен өзім су құйдым ғой. Көмектесін кеп баратса, мәкеге бар. Ал, мен де су құйсам, не болады сонда? Солып қалады. Солып қалады? Иады. Мен оны білген жоқпын ғой енді. Жарайды онда, мен мәкеге кеттім. Саған көмектесем бе десем. Мәке, не істеп жатырсың? Су құшасап жатырмын. Мен өзге ғаламшардан келген қаһарманмын. Қазір мен саған көмектесем. Ку-куа! Ку-куа! Әбу! Не? Әу! Сен әрдайым барлығын бұзасында жүресің. Енді мен саған көмектесуге келдім ғой. Мен қаһарманмын. Қарамайсың ба мені? Көрдің ба? Әу! Сенің көмегің қажет емес, Әбу. Жарайды. Онда барып мен еркеге көмектесем. Ия, дұрыс. Ай көлек, ай көлек, айтын жүзі. Абу? А? Сен бұл жерде не істеп жүрсің? Қашан құлайсың? Түсінбедім. Қашан орындықтан құлайсың дейм. Мен өзге ғаламшардан келген қаһарманмын. О, қаһарман! Мен бүгін құламайым. Ай көлек, ай көлек. Мен сендерді құтқаруға келдім ғой. Абу, бүгін жасама. Мен мына жерді жинастырып жатырмын. Мен сонда кімді құтқарам? Теледидарда осындай мен сияқты қаһармандар бәрін құтқарып жүреді ғой. Абу, ол теледидарда. Айдын жазы, Абу! Абу! Шыда, шыда, мен саған көмектесем. Абу, не істеп жатырсың? Сен құлап кетсең, мен сені қағып алайын дегім. Ой, мен кешегі оқыған ертегідегі ақтөс сияқтысың. Ақтөс? Ия. Итпәне. Абу? А? Сен ол ертегіні білмеймісің? Жоқ. Достар! Достар! Достар, тезірек жиналыңдар. Ертегі айтасың ба? Ия. Мен сіздерге бір керемет ертегі оқып берем. Ертегі тыңдай, мен дайынмын. Отыра ғой. Дайынсыңдар ма, достар? Я, дайынмын, дайынмын. Қазір мұқият болыңдар. Ерте, ерте, ертеде, ғажайып бір өлкеде, ақтөс деген ит болыпты. Таң-таң! Ақтөс тұратын мекенде мәңгі қар жауады екен. О! Жердегі қар еш қашан ермейтін, ал қыста қатты аяз болып,
боран соғып, суық болады екен. Бірақ ақтөс еш қашан боран мен аяздан қорқпаған. Бәрекелді ақтөс. Сол елді мекенді мекендеген адамдар ақтөсті қатты жақсы көрген екен. Себебін білесіңдер ме? Жоқ. Себебі ақтөс сол елді мекенге азық түлік пен хат тасиды екен. Жарайсың ақтөс. Ақтөстің иесі өте жақсы адам екен. Сақал мұртына әнемі қарғатып қалып жүрсе де, ақтөске мерімін танытып, оның қарны тоқ болуын үнемі қадағалап, шана сүйрегенде де қатты қинамай, тегіс жерлермен жүруге тырысады екен. Тегіс жерлермен бе мынандай? Иә, күндердің бір күнінде ақтөс пен иесі кезекті жорыққа аттанады. Шанаға ұн мен күріш және қат тиелген екен. Екеуі жолға шыққанда күн ашық болғанмен, орта жолға келгенде қатты боран соғып, екеуі жүріп жүрген соқпақ жол көрінбей қалады. Ақтөс пен иесі қатты бораннан адасып қалады. Ия, ақтөс иесі мен шананы тездетіп жеткізу үшін бар күшін салып жүгіреді. Алайда қарсы соққан қатты боран оны әлсіретеді. Ақтөс бір жардың ық жеріне тоқтап, артына қараса, иесі жоқ екен. Ақтөс иесін іздеуге тырысады, бірақ таппайды, қатты іздейді. Бірақ ақтөстің мұрны қалың боранның ішінен әлсін-әлсін таныс иісті шалады. Ол сол иістің соңынан еріп, ұзақ жүгіріп иесін тауып алады. Иесі қар астында естісіз жатыр екен. Ол шанаға жатқызып, тісімен шананы сүйреп, ауылға жеткізеді. Ол ауылдағылар естісіз жатқан иесін тісімен сүйретіп келе жатқан итті көріп таң қалады. Осы оқиғадан кейін ақтөсті бүкіл аймақ қаһарман ит деп атап кетіпті. Иә, адамдар оның құрметіне ауылдың ішіне ескерткіш те орнатқан деседі. Өзінің шыдамдылығы мен ерлігінің арқасында ақтөс қаһарман атаныпты. Жарайсың ақтөс. Қалай достар, сендерге ұнады ма? Иә. Әу қайда? Абу? Абу қайда? Сен ренжіткенде кетіп қалған жоқ па? Білмеймін. Абу? Неге сен кінем әлде? Білмеймін. Біз жаңа ғана ертегі оқып отыр едік қой. Иә. Іздестірейік. Абу! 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 Ой, Абу әлі келмеді ме? Абу! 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 Саған не болды, Абу? Кел, отыр тезде. Мәді, саған не болды? Абу, не болды саған? Мен де ақтөс сияқты қаһарман болайын деп, суыққа шыдайын деп, тоңазытқыштың ішіне кіріп отырғам. Абу, ол ақтөс, сен Абусың. Дұрыс айтады. Кәне, кәне, досым, кәне. Таңғыры, шай берші, өтінем. Кәне, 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 тезде таңғыры. Бәрі жақсы болады. Міне шай? Сөгі болма. Ыстық ба? Иә, ыстық іші ғой. Ой, жақсы болдың ба? Сәл жақсы болды. Уайымдамаңдар, достар, Әбуге ештеңе де етпейді. Мәке, ол сенің досың ғой. Жарайды, Әбу, ұйықтап тұрсаң, барлығы жақсы болады, е? Иә. Бәрі жақсы болады, жүре ғой, ұйықтаймыз. Абу! Сен нағыз қаһармансың, Абу! Иә! Не болды?
Мәке бізге доп лақтырды. Ал сен бізді құтқарды. Рас па? Иә. Енді мен жатып ұйықтайын, не? Иә. Ертең жұмыстарым көп, құтқаратын адамдарым да көп. Иә. Өйткені мен қаһарманмын ғой. Иә. Иә. Кеттік. Иә, жата ғой. Кеттік. Осы мен ертегі дәмі, мен келіп көрпеңді жаба, басыңнан сипаймын бая, қайырлы түн тілеп саған. Түн аспан шырағын жақты, алтын күн маужырап батты, көзіңді жұма ғой бота, ұйқыға бата ғой тәтті. Бесік боп тербесін бол ән, бағытты аспанға боран. Жап-жарық жұлдыз боп көкте, ұйқында көзетіп тұрам.